Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеоблогта ысталған балық, копченый балықтың зияны мен пайдасы туралы айтатын боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басып, подписка жасап, өз ойларыңызды комментарийға қалдыра кетіңіздер. Баршаңызға мың алғыс. Ысталған балық, бұл копченый балық дегеніміз ең дәмді және де көп адамдардың ішінде сұранысқа ие болған тағамдардың бірі деп айтсам болады. Бірақ бұл балықтың да біздің денсаулығымызға тигізетін зиянды жақтары бар. Ал енді копченый балықтың зиянды жағына келетін болсақ, біріншісі бұл канцерогендік заттар. Тұздап, ыстап жатқан кезде полициклді ароматтық көмірсутектер және де нейтрозолиндер сияқты канцерогендік заттар пайда болады бұл балықта. Бұл заттарды біздің ағзамызға көп тұтынсақ, бұл балықты көп жей берген сайын бұл ағзамызға түседі бұл заттар және де рак ауруын туғызу қаупі бар. Екіншісі, тұз мөлшері өте жоғары. Копченый балық көбіне тұз арқылы консервіленеді, бәріңіз білесіздер. Қан қысымының көтерілуі, бүйрекке салмақ түсу, жүрек қан тамырларының ауруларына әкеліп соқтырады. Үшіншісі, аллергиялық реакция. Кейбір адамдардың бұл осы тұздалған, кептірілген, ысталған балықтардың тұздарына, қоспаларына, маринадына аллергиясы болуы мүмкін, және де асқазан ішек жолдарының тітіркенуі пайда болуы мүмкін. Төртіншісі, консерванттар мен қоспалар. Жалпы өндірістік жағдайда дайындайтын копченый балықтарда жиі жасалатын жасанды түтін, бұл дегеніміз түтін дәмін береді жай ғана балыққа, және де түрлі қоспалар қолданады. Бұл біздің ағзамызға өте зиянды. Бесінші қауіп ол паразиттер мен құрттар, бактериялар. Егерде балық жеткіліксіз түрде термиялық өңдеуден өтсе, онда тірі қалуы мүмкін. Балықтың құрамындағы қоздырғыштар, гельминттер сияқты мынандай паразиттер, әрине ол біз жеген кезде біздің ағзамызға түседі. Ысталған балықты анда-санда жесеңіз, қауіп саны азаяды, бірақ жиі жеу ол онкологиялық, жүрек аурулары, асқазан ішек жолдарының ауруларына алып келіп соғады. Ал енді кішігірім пайдасы туралы айтатын болсам, бұл жерде құрамында ақуыз көзі бар, яғни иммунитетті нығайтуға көмектеседі, бұлшық еттің дамуына көмек бере алады. Сонымен қатар омега-3 май қышқылдары да бар. Бұл дегеніміз жүрек жұмысына, мидың жұмысын жақсартады, қабынуды азайтады. Ысталған балықтардың құрамында да омега-3 майлары сақталады. Витаминдер мен минералдар да бар. В12 витамині бар, Д витамині бар, селен, йод, фосфор бар. Балықтың барлық түрін жеген кезде бұл сақтықпен қарап, жақсылап, сапасын тексеріп жеген дұрыс. Әрине, копченый балықта инвалид болып қалу қаупі де бар. Егерде дұрыс сақталмаған, дұрыс маринадталмаған түрін жейтін болсаңыз, сол себепті әрдайым сапасына қараңыздар, жақсылап тексеріп жеңіздер. Бұл балықтың түрі, осы копченый ысталған балықтың түрі тасымалдауға ыңғайлы, себебі табиғи жолмен ысталған балық ұзақ мерзімге шыдайды, ашымайды, бүлінбейді. Сол себепті алдын ала тексеріп, барлығын қарап, көз жеткізіп барып, сапалы копченый балықты жеңіздер. Баршаңызға ас болсын, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Тіркеліп, лайк басып, подписка жасап қойыңыздар, және де комментарий қалдырып кетсеңіздер, мен қуанамын. Баршаңызға мың алғыс.